Каспи Travel'дегі турларда отельге қалай пікір қалдырады? Каспи KZ мобильді қосымшасында Каспи Travel сервисіне өтіп, «Сапарларым» деп басыңыз. Қажетті турды, содан кейін тур мәліметтерін таңдаңыз. Отельді бірден 5 жұлдызға дейін бағалаңыз. Содан кейін жеке критерийлер бойынша баға қойыңыз. Мысалы, отельдің орналасуы, тамақтану және тағы басқа сізге қаншалықты ұнады. Егер қаласаңыз, толығырақ пікір жазыңыз. Не ұнады, не ұнамады. Жалпы отельден қандай әсер алдыңыз? Пікірді фотосуреттермен толықтырыңыз. Бөлме, отельдің аумағы немесе терезеден көрінетін көрініс қандай екенін көрсететін 10-ға дейін фотосурет тіркеуге болады. Содан кейін «Жолдау» деп басыңыз. Бір жұмыс күн ішінде пікір тексеруден өтеді. Каспи Travel'де отельде тұрудан алған әсері туралы пікір ғана орналастырылады. Туроператор, трансфер немесе экскурсиялар туралы түсініктемелер ескерілмейді. Пікір жарияланған кезде сізге Каспи KZ қосымшасына хабарлама келеді. Пікір отельдің парақшасында жарияланады. Онда аты жөніңіз, баға, сіз сол жерде болған ай мен жыл және түсініктемелеріңіз көрсетіледі. Осылайша, Каспи Travel'дегі тур бойынша демалған отель туралы пікір қалдырған жеңіл әрі оңай. Қызықты саяхат тілейміз.